Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге 2 минут ішінде қарынды кетіретін жаттығу туралы айтатын боламын. Бастамас бұрын лайк басып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Күн сайын вакуум жасаудың қандай пайдасы бар? Жалпы вакуум жаттығуы деген не? Бұл қарын бұлшықеттеріне жасалатын жаттығулар. Бұл жаттығулардың жасалуында ешқандай қиындық жоқ. Керісінше өте оңай жаттығу деуге болады. Вакуум жаттығуларын белгілі спорт шеберлері, фитнесті қолдаушылар өте жақсы көреді. Өйткені бұл жаттығулар қарын бұлшықеттерін тез жиырып, нәтижесін аз күнде байқауға мүмкіндік бар. Вакуум жасағаннан кейін не болады? Аталмыш жаттығуды 2 минут жасағаннан соң денеңіздегі көптеген өзгерістерге көз жеткізесіз. Ең алдымен көлеміңіз кішірейеді, сырт мүсініңіз тартымды бола түседі. Қарын бұлшықеттері нығаяды. Вакуумның көмегімен ішкі ағзаларға жеңіл массаж жасалады. Соның әсерінен де ағзалардың айналасына жиналатын қауіпті висцералды майлар жойылады. Сондай-ақ жаттығуды күнделікті жасаған жағдайда тереңде орналасқан қатпарлы майларға дейін әсер етіп, оны жоюға болады екен. Қан айналымы жақсарып, зиянды токсиндер сыртқа шығарылады. Осылайша ағзаны тазартасыз. Вакуум жаттығулары қарынның көлемін кішірейтеді. Сондықтан да күнделікті ішіп жейтін тағамыңызды азайтатыныңыз сөзсіз. Жалпы вакуум жаттығуларын жатқан қалыпта, 4 тағандап тұрып, отырған қалыпта, тұрған бойда жасауға болады. Бұлардың ішіндегі ең қиыны тұрған қалыпта жаттығу жасау, яғни қарынды ішке қарай тартып, демді шығарғанда қайта босату керек. Ендеше қарынға вакуум жаттығуларын жасап көрейік. Ең алдымен тік тұрамыз. Сосын мұрын арқылы терең тыныс аламыз. Артынша демді ауызбен шығарып, сол қалыпта тұрып қалу керек. Демді шығару кезінде қарынды ішке қарай тартып, қарынды барынша арқа омыртқасына қабыстыра түсесіз. Осы қалыпта 15 секунд тұрыңыз. Алғашында мұнша уақыт тұру қиындық тудырса, аз уақыттан бастауыңызға болады. 15 секунд өткен соң жаймен демалып, бұлшықеттерді босаңсытыңыз. Арасында демді ішке тартып, қайта шығарып, 2-3 рет қайталайсыз да, жаттығуды дәл осылай жалғастырасыз. Вакуумды күніне қанша рет жасауға болады? Жаттығуды әрбір жасаған сайын 15 секундтан 60 секундқа дейін ұзартыңыз. Осылай бір-ақ рет емес, күніне 4-5 рет жасайсыз, ал аптасына 5 рет қайталаған дұрыс. Сонда жаттығу нәтижелі болады. Арасын ұзатпай белгілі бір уақытта жасаған жаттығу міндетті түрде пайдалы екенін көрсетеді. Басында вакуумның ең оңай түрі жатқан қалыпта жасаудан бастасаңыз болады. Кейіннен тұрып жаттығуды, артынша 4 тағандап жасауды меңгересіз. Вакуум жаттығуларын жүкті әйелдерге, асқазанында жарасы барларға етеккір уақытында, отадан кейінгі кезеңде жасауға болмайды.